Ал Түркістан облысында ерекше жеміс ағаш өседі. Жергілікті жұрт тау пістесі деп атап кеткен жаңғақ тұқымдас дәнді дақыл көпшілікке фисташка деген атпен жақсы таныс. Тау пістесі еліміз бойынша тек Түлкібас ауданындағы аймақтаған өседі, алайда оның мұнда қалай келгенін, кім отырғызғанын ешкім білмейді. Бойы 5-6 метр болатын жаңғақ тұқымдас ағаш 150-200 жыл өмір сүреді екен. Өзге дәнді дақылдардан ерекшелігі алғашқы жемісін тек 30 жылдан кейін береді. Тау пістесі тамыз айының соңымен қыркүйектің орта тұсында піседі. Түлкібастық тау пістесінің орталық Азия елдерінде өсетін пістеден ерекшелігі көлемі кішірек келет, ал құрамы екі есе майлы, яғни құнарлы. Дәмі тіл үйіреді. Тау піскен кезде жерге төгіліп, бөлді мекендейтін аң құстарға да жемтік ретінде олар бұны қоректенеді. Ауыл тұрғындары бұрында да ашаршылық заманда да жеміс жидек ретінде, азық ретінде пайдаланған ағаштарын тек қурағанын ғана отынға пайдаланып, қасиетті ағаш деп танып, өсуіне үлкен-үлкен септігін тигізген. Осы өсімдіктерді сақтауға да мынау Сайрам-Өгем ұлттық паркінің қызметкерлері атсалысып, үлкен жұмыстар атқарылуда.